Хай, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Азат Тайм. Бүгін мен өз каналымнан, яғни каналымнан сіздерге конкурс жайлы айтқым келіп отыр. Мен 200 подписчикке жеткенге орай өте шағын, кішігірім конкурс жасағым келіп отыр. Конкурсқа тігілетін заттар: бірінші орынға пиар интро шапка ава, екінші орынға пиар интро шапка, төртінші орын, үшінші орынға пиар интро ава да, ал төртінші орынға пиар мен интро, ал бесінші орынға тек қана пиар. Конкурстың шарттарына келетін болсақ, конкурстың шарттары төртеу. Бірінші шарт: каналыма тіркеліп, үш досыңызды шақыру. Ал екінші шарт: менің ВК-ма тіркелу. Үшінші шарт: инстама тіркелу. Төртінші шарт: мен қатысамын деп ВК айдиларыңызды тастап кету және де сіздер каналыңызда мен каналыма тіркелгенді көрсетіп қойыңыздар, тіркелгенді ашып қойыңыздар. Қандай каналға тіркелгендеріңізді сол арқылы білетін боламыз. Ал менің осы конкурстың жауабы, бізді жауабы февральдың 15-інде шығатын болады. Ал конкурсқа қатысып, сіздер осы орындарды жеңіп алыңыздар. Ал ендеше, давайте.